Лаустың Атапа провинциясында су тасқыннан кейін келген зардапты орнына келтіру жұмыстары қолға алынды. 23 шілдеде 5 миллиард куб болатын су бірнеше ауылды шайып кеткен еді. Бұл оқиға құрылысы жүріп жатқан платинаның құлауынан орын алды. Лаустың мемлекеттік агентстволарының дерегіне сүйенсек, 20 адамның қаза тапқандығы расталған. 130 адам үстісі жоғалғандардың тізімінде. Провинцияның билігі ауылдың ақсақалына тезірек қауіпсіз жерге көшу туралы айтыпты. Олар судың қашан келетіндігін білмеген. Олар бізге сол хабарды кешкі 4-тер шамасында айтты. Ал су болса 6-да келіп жетті. Сол себепті көптеген адамдар уақытылы қауіпсіз жерге көше алмады. Зардап шеккен ауданға бару мүмкін болмай отырғандықтан да келтірілген зардапты санау қиынға соғып тұр. Мемлекеттік бақ өкілдерінің хабарлауы бойынша ақпарат жансақ таратылып жатқан көрінеді. Кейбір бейресми деректерге сүйенсек, 6000 жарым адам баспанасыз қалған. Су платинасының не себепті құлағандығы әзірге белгісіз. Лаос Азиядағы ең кедей әрі жабық елдердің бірі. Елдің атқарушы билігі бұл елді Азияның батареясы жасағысы келіп, электр жарығын көрші елдерге сатуда. Грекияда өрттен қаза тапқан жандардың саны 83-ке жетті. 187 адам зардап шекті. Олардың 22-сі бала. Алдын ала келтірілген деректерге сүйенсек, рафина аумағында орын тепкен 300 үй түгел немесе жартылай жанып кеткен, тағы да 10 шақты адам жоғалғандардың тізіміне еніп отыр. Азаматтар тума туысқандарын іздестіріп жатыр. Бұл ер азамат өзінің әкесінің сүйегін іздестіруде. Оның әкесі мерт болған жандардың тізімінде жоқ. Ал мына көлік әкесінің көршісіне тиесілі болыпты. Ер адам екі көрші қызыл жалыннан қорғану үшін автокөлікті пайдаланды деп ойлайды. Ол көліктен сүйекке ұқсайтын заттарды тауып алған. Тіпті адамның сүйектері тапқан кезде де адамды таңу оңай емес көрінеді. Бұл оқиға соңғы жылдарда болған. Өзге қайғылы оқиғаларға қарағанда адамды анықтау қиынға соғады. Өлімнің басты себебі түнге улану болып табылады. Сол себепті адамды тану өте маңызды. Бұл трагедия үлкен аумақта орын алды. Мәселен, 13 жыл бұрын ұшақ құлаған кезде жолаушылардың тізімі болғанда. Қызыл жалынға тап болған аймақты 300 өрт сөндіруші мен еріктілер тексеріп жүр. Грекияда өрт толықтай дерлік ауыздықталған жоқ. Қызыл жалынды сөндіруге Италия, Испания, Румыния мен кипрлық мамандар арнай табан тіреді. Бұл кипрлық ардагер өрт сөндіруші мұндай ауқымды трагедияны өзінің 38 жылдық тәжірибесінде алғаш рет көріп тұрғандығын да жеткізді. Өрт өте жылдам тарап жатты. Орманның кейбір жерлерінде өрт төменгі жақты шарпыған, жоғарғы жақ аман болатын. Сол себепті мен өрттің жылдам болғандығын айталамын. Алайда бұл қайғылы оқиғамен гректердің қайғысы аяқталмады. Бейсенбі күні кенеттен Афинада су тасқыны орын алды. Бұл су тасқынынан келген зардаптың келбеті. Бұл жолы абырой болғанда адам өлімі тіркелмепті. Үндістанның солтүстігінде Утар-Прадеш штаты орналасқан. Бұл жерде жүздеген тұрғын үй су астында қалып, электр жарығы істен шығып, жолдар шайылып қалған. Су тасқынынан зардап шеккендердің саны 60-қа жетіпті. Тағы да 50 азаматтың жапа шеккендігі туралы хабарлануда. Мұндай оқиға орын алғанда облыстың билігі қандай жұмыс жасау керектігі туралы бұйрық бар. Бұл бұйрықты барлық қалалар алды, соны орындаулары қажет. Жаңбырдан Агра қаласы қатты зардап шегіп отыр. Бұл жерде әлемге әйгілі Тадж Махал кесенесі орналасқаны белгілі. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауы бойынша келген су кесененің қабырғаларына зиян тигізген. Велосипедпен келе жатқан тұста маған әлдекім ғимарат құлап жатыр деді. Менің артымда ешкім болмап еді. Мен тек тұрақта тұрған мотоциклді көрдім. Сол кезде мен шын мәнінде ғимараттың құлайтынын сездім. Велосипедті тастап қаша жөнелдім. Муссондық жаңбыр маусымы үндістік фермерлер үшін өте маңызды. Егер жаңбыр аз жауса, елдің тұрғындары ауыл шаруашылық өнімдерінен қол үзіп қалады. Бұл муссон жаңбырларының екінші жағы жыл сайын осы жаңбырдан келген инфраструктуралардың қирауын алып келеді. Үндістанда жаңбыр маусымы шілдеден бастап қыркүйекке дейін жауады. Бес жыл қатарынан жерорта теңізінде 1500-ден астам босқын Еуропаға табан тіреймін деп мерт болған. Ең қауіпті аймақ Ливия мен Италия маршруты болып табылады. Бұл жерде әрбір 19-шы босқын көз жұмады. Мұндай статистикалық мәліметтерді халықаралық көші-қон орталығы келтіріп отыр. Мұндай оқиға 2014 жылы орын алды. Төтенше жағдай осыдан 4 жыл бұрын басталған еді.
Италияға босқындардың келуі тоқтаған. Көптеген жандар Испанияны таңдап кетеді. Тек осы жылы ол елге 21 мың босқын табан тіреп үлгерген. Өткен жылы бұл көрсеткіш осындай цифрды көрсеткен еді. Италияға табан тірегендердің саны аз емес. Біздер Испанияда өткен жылы 22 мың адамдық көрсеткішке ие болған едік. Биылғы жылы Еуропа жағалауларында босқындардың саны 55 мыңға жетті. Өткен жылы бұл көрсеткіш 111 мыңды құраған еді. Италияның жаңадан құрылған үкіметі құтқару порттарын жауып тастады. Биылғы жылдан бастап Ливиядан 18 мыңнан астам босқын келіп жеткен. Өзге босқындар Грекия, Мальта мен Кипрға теңдей бөлініп отыр. Дональд Трамптың үнді тынық мұхиттық стратегиясы жаңа қарқынға ие болып келеді. Дүйсенбі күні ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео ақш өңірлерге 113 миллион доллар болатындай инвестиция салады деп мәлімдеді. Олар технологиялар, энергосектор мен инфраструктураның дамуына екпін жасамақ. Бұл бағдарлама турасында Вашингтон мен Пекин арасындағы дау-дамай үдей түскенде хабарланып отыр. Алайда Помпоның сөзінше, бұл бағдарлама Қытайдың 1+1- деген бағдарламасынан өзгеше екен. Қытайдың бұл бағдарламасы Азия, Африка мен Еуропа елдеріндегі инфраструктураларды қамтитын көрінеді. Бұл қаражат ақштың экономикалық саясатындағы тынық үнді мұхит аумағының дамуы үшін салынып жатқан ақшасының бірінші көрінісі болып табылады. Ақштың мемлекеттік хатшысы осы аптада Малайзия, Сингапур мен Индонезия елдеріне сапарлайтынын да жеткізді. Сондай-ақ ол өңірде қауіпсіздік туралы жаңадан қабылданатын бағдарламалар турасында да айтып берді. Сонымен қатар мемлекеттік хатшы ақш өңірді билегісі келетін әрбір елге қарсы тұрады деп мәлімдеме жасады. Біздер ешқашан үнді тынық мұхит ауданында билегіміз келмейді, алайда бұған жол берген елмен күресетін боламыз. Ертеректе Дональд Трамп ақшта тынық мұхит серіктестігі туралы келісімнен алып шыққан еді. Бұл келісім еркін сауда аймағында жұмыс жасауды көздейді. Бұл стратегия туралы Вашингтон өткен жылы хабар таратқан еді. Дипломатиялық ортада тынық үнді мұхитын Азия тынық мұхитының ауданының бір бөлшегі деп атайды. Алайда бұл ауданда Қытай енбейтін көрінеді. Зимбабвада өткен билік тізгініндегі азаматты алып тастағаннан кейін сайлаудың даусын санап жатыр. Бұрынғы президент Роберто Мугабе елді 1980 жылдан бері басқарып келген еді. Бұл диктатор кімді қолдайтындығын анық жеткізді. Ол З“ЗАНУ PF” деп аталатын өзінің бұрынғы партиясына қарсы дауыс беретіндігін жеткізді. Ол өз даусын демократтық өзгерістерді қолдайтын оппозицияға берген. Алайда елдің тұрғындары кімді қолдайтындықтары әзірге белгісіз. Екі кандидаттың біреуін таңдауға тура келеді. Бірінші азамат ЗАНУ PF партиясынан шыққан президенттің лауазымын уақытша атқарып жүрген Эмерсон Мунгава. Оны ауыл тұрғындары қолдап отыр. Екінші азамат Нельсон Чамиза. Ол демократтардың өкілі. Ол қала жастардың қолдауына ие болып отыр. Жастар бұрынғы саясаттан шаршап, жалпы жұмыссыздықтан жалыққан көрінеді. Дүйсенбі күні Чамиза дауыс берушілерге таңдау барысында қысым көрсетілгендігін де атап өтті. Оның сөзінше сайлау учаскелерінде кезек болып адамдар көп күткен көрінеді. Еврокеңестің бас бақылаушысы азаматтар кезектің көп болғандығынан кімді таңдайтындықтарын білмей жатты дейді. Кейбір жағдайға сайлау жақсы өтті, алайда кейбір жерлерде сайлау мүлдем ұйымдастырылмаған, адамдар ашуланып кетіп қалып жатты. Біздер мұның жайғаны ұқсастық немесе шамалы ұйымдастырылған шара екендігін білмей отырмыз. Бұл 1980 жылдан кейінгі Зимбабвадағы алғаш президент пен парламент сайлауы. Бұл сайлаудың алатын орны ерекше. Себебі осы сайлау арқылы елді қолған мемлекеттердің тізімінен алып шығуға болады. Ал бұл дегеніңіз елге шетелдік инвестициялар тартуға, халықаралық несиелер мен экономиканы қалпына келтіруге мүмкіндік туғызбақ. Дауыс берудің нәтижесі 4 тамызда белгілі болады. Егер сайлауға түскен екі кандидаттың біреуі 50% жинамаса, қыркүйек айында сайлаудың екінші кезеңі оздырылмақ. Германияға аптап ыстық пен құрғақшылық қауіп төндіріп отыр. Әсіресе бұл нәубет елдің солтүстік шығысына қауіпті болмақ. Қазірден бастап арнайы ассоциация елдің атқарушы билігіне аталмыш секторға қолдау көрсету үшін 1 миллиард евро болатын қаражат бөлуді сұрап отыр.
Біздер шұғыл түрде саяси ережелерді қабылдауға шақырамыз. Біздер күздік өнім 20%-ға аз болады болжап отырмыз. Яғни дәнді дақылдарды соңғы 5 жылға қарағанда 7-8 миллион тоннадай аз жиналуы мүмкін. Фермерлердің ассоциациясы мемлекеттің қолдауын тек 30%-дан астам шығынға шалдыққан фермерлер алуы тиіс деген ойларын ортаға салды. Өткен жылы өнімнің аздығы байқалды. Биылғы жылы жағдай тіпті жаман болады. Германияның солтүстігі мен шығысында 50-60-70%-ға дейін өнімнен айырылып жатырмыз. Фермерлер болса, барлық өсімдік аптап ыстықтың салдарынан құрғап жатыр дейді. Көп сөздің қажеті жоқ. Мына өсімдіктердің саны негізінен көп болуы тиіс еді. Барлығын алқаптан көруге болатын. Олар адам бойымен бірдей болып гүлдеп тұруы тиіс еді. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай өсімдіктер қорап, кейбірі жай өсіп жатыр. Көптеген жандар ауа райының өзгеретіндігіне сенім артып отыр. Біздер осы аптада жаңбыр жауады деп үміттеніп отырмыз. Сонда барлығы өз қалпына келеді деп ойлаймын. Ал сарапшылар болса, күздік өнімнің жетіспеушілігі баға өсуіне алып келеді дейді. Аптап ыстық картоп пен бидайға қатты әсер еткелі тұр. Әсіресе мәселен чипсидің бағасы да өсуі ықтимал. Бұл жағдайда мен осы секілді жұмыс жасайды. Біздер жыл соңына дейін инфляцияның өскендігін күтіп отырмыз. Сонда барлығы өз қалпына келетін болады. Биылғы жылы орын алған аптап ыстықтан өзге еуропалық аймақтар, олардың қатарында Ұлыбритания, Польша мен Скандинавия елдері де зардап шегіп отыр. Ұлыбритания трансмұхиттық серіктестік аясында еркін саудаға қызығып отыр. Бұл тек әлі заңды күшіне енбеген құжат. Аталмыш құжат Азия мен Тынық мұхит аумақтарында орналасқан 11 елді біріктірмек. Ұлыбритания қызығушылық танытып отырғанын Токиода британдық халықаралық сауда министрі жапондық экономика министрімен кездесу сәтінде мәлімдеді. Баршаңыз білетіндей, біздер еуропалық серіктестіктен кейін британдық экономиканы әлемдік деңгейде жасартқымыз келеді. Сондай-ақ біздер өзге елдермен тығыз қарым-қатынас орнатуды көздейміз. Фокс ресми іссапары барысында Жапонияның премьер-министрі Синдзо Абэмен және түрлі шенеуніктермен кездесетін болады деп жоспарланып отыр. Олар Ұлыбританияның Еурокеңес құрамынан шыққаннан кейінгі британдық экономиканың жай-күйін талқыламақ. Жапонияның экономика министрі Ұлыбританияның транс-тынық мұхит бірлестігіне енуін қолдайтындығын жеткізді. Жапония Ұлыбританияны қолдау үшін барын салады. Біздер тиісті ақпаратпен қамтитын боламыз. Яғни біздер британдықтардың транс-тынық мұхит елдерінің құрамына ену үшін жұмыстанамыз. Сондай-ақ министр Ұлыбританиямен бірлескен келісімнің берері мол екендігін де атап өтті. Біздің зерттеулерге сәйкес, транс-тынық мұхит елдерінің жалпы ішкі өнімі Еурокеңестің Ұлыбританиясыз шыққандағы санына жетіп отыр. Яғни бұл көрсеткіштердің басында жапондық экономика тұратын болады. Транс-тынық мұхит елдерінің серіктестігінің тағдыры қыл үстінде тұрған еді. Себебі былтыр оның құрамынан ақ шығып кеткен болатын. Ал өзге елдер болса келіссөздерін жалғастырып жатыр. Олардың қатарында Канада, Австралия мен Мексика да бар. Америка жалаулары салынған 55 табыт Гавайдағы Перл-Харборға жетті. Олар осыдан 60 жыл бұрын Корей соғысында көз жұмған Америка сарбаздарының сүйектері болуы мүмкін деп болжануда. Қаңқаларды ақшқа солтүстік Корея саммиттегі Дональд Трамп пен Ким Чен Ынның келісімі нәтижесінде жолдап отыр. Корей соғысында 7000-ға жуық істісі жоғалған америкалықтардың 5300-нің денесі әлі күнге солтүстік Корей жерінде қалып отыр деген жорамал бар. Егер репортация жалғаса беретін болса, бұл отбасыларға жеңілдік әкеліп, ерлікпен көз жұмған батырлар рухына тағзым жасау мүмкіндігі артпақ. Салтанатты шараға ақштың вице-президенті Майк Пенс қатысты. Кейбіреулер Корей соғысын ұмытылған соғыс деп атайды, бірақ біз ол батырлар ешқашан ұмытылмайтынын дәлелдеді. Бүгін біздің жауынгерлеріміз елге оралды. Өткен аптада Қытай Халықтық Демократиялық Республикасы батырлар сүйектерін оңтүстік Кореяға жолдады, содан соң оларды Гавайға жіберді. Енді Перл-Харбор қорғаныс департаменті зертханасы мүрделерді сәйкестендірудің ұзақ та үлкен еңбекті талап ететін процесін бастаған. Дональд Трамп өзінің Твиттердегі парақшасында солтүстік Корея басшылығына алғысын білдірді. Төраға Ким Чен Ын, мен сізге біздің ұлы да
сүйікті мерт болған, үстісі жоғалған сарбаздарымыздың сүйектерін елге қайтару процесін бастап, сөзіңізде тұрғаныңыз үшін алғыс білдіремін. Дональд Трамп пен Ким Чен Ынның арасындағы тарихи саммит 12 маусымда Сингапурда өткен болатын. Аншыңында от жанып, байырғы валивиялықтар алаққандарын көкке көтеріп, таңғы шуақты қарсы алды. Ғасырлардан келе жатырған салтты әр жылда тамызда өткізеді. Бұл жерана Пачамамаға табыну. Біз осы дәстүрді жалғастырамыз. Пачамам бізге қажеттің бәрін сылап жолымызды ашады. Үндістер Пачамама биік таудың басында өмір сүреді деп сенеді. Тамыз айында Боливияда ауыл шаруашылығы науқаны аяқталған соң, ол ашығып оянады. Түрлі сыйлықтармен тұрғындар оның көңілін аулайды. Құрбандық ретінде тәттілер мен үй жануарларының кептірілген еттері алып келінеді. Оларды отта өртейді. Тек осыдан соң ғана ашыққан жер ана адамдардың жолын ашады. Алдағы өнімділік Құдай анаға байланысты деп сенеді. Пачамама тау жануарларына да қамқорлық көрсетеді. Сондықтан малдың жақсы төлдеуін сұрайды. Қала тұрғындары да жиранаға алғыс айтуды ұмытпайды. Біз сукре жүргізушілері 1 тамызда мерекені атап өтеміз. Осылай 34 жылдан бері жасап келеміз. Тамыз Пачамаманың айы. Сол себепті осы шарапаты үшін алғыс айтамыз. Пачамама біз тұрып жатырған жер. Оған айтар алғысымыз шексіз әрине. Пачамама Аймар мен Кечуа үндістерінің бас құдайы. Боливияда жер ана күні мемлекеттік мереке. Ол адамдар мен табиғат бірлігінің символы. Пачамаманы Аргентинаның солтүстігі мен Чили Перуда да маңызды санайды.